Қуандық Бишімбаев өзіне тағылған айыпты мойындамады. Бүгін Астанада бұрынғы министрдің ісіне қатысты алдын ала сот тыңдалымы өтті. Әйелін ұрып өлтірді деген күдікпен ұсталған сотталушы ешбір кінәні растамады. Керісінше алқа жиынында өз ұстанымын айтып, сот отырысын ашық өткізуді талап етті. Тыңдалымдағы тың деректерді тілшіміз тарқатады. Тыңдалымда алдымен прокурор күдіктінің ісі бойынша бірнеше мәлімдеме жасады. Жаға ұстатарлық деректерді оқып берді. Қуандық Бишімбаев пен марқұм Салтанат Нүкенованың некесі ресми түрде тіркелмегенін айтты. Соған қарамастан азаматтық некедегі әйелін үнемі таяқтың астында ұстап келген көрінеді. Жұмыс істеуіне тыйым салып, телефонын тексеріп отырғанға ұқсайды. Бірақ Қуандық Бишімбаев өзіне тағылған айыптың біреуін де мойындаған жоқ. Өзіме тағылған мына айыптармен келіспеймін. Сот отырысы алқабилердің қатысуымен қаралса, бақ өкілдері де сотқа шақырылып, ашық өтуін сұраймын. Бишімбаев ісі бойынша алдын ала тыңдау Астанадағы қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында өтті. Алқа отырысына екі жақтың туыстары мен жақындары қатысты. Сот залы журналистер қауымы үшін жабық болды. Мұндай адам шошырлық жағдайдан кейін күдіктіні бостандыққа жіберу өте қауіпті деді марқұм Салтанат Нүкенованың ағасы. Преступление тот на себя человек уже возьмет. Тағы осындай қылмыс жасалады. Тағы осындай күнән арқалайды ол. Бұған дейін оның сотталғанын бәріміз білеміз. Қарындасымның өмірін құрбан етті. Көріп тұрсыздар ғой, адамның ұяты жоқ. Еш алаңсыз отыр, күнәм жоқ деп. Сол оқиғада өз қателігін түсініп, дереу жедел жәрдем шақырып құтқаруға жанталасқанда. Біз мұны жай қалдырмаймыз, керек болса жоғары сотқа дейін барамыз. Тыңдалым 3 сағаттан аса уақытқа жалғасты. Бишімбаевтың қорғаушысы істі прокурордың қайта қарауына жіберуді сұрады. Мұнымен қоса марқұмның құрбыларын да жауапқа тарту керектігі ұсынылды. Адвокаттың сөзінше қайғылы оқиға әдейі жасалмаған. Айта кетсек, өткен жылы 9 қарашада экс-министр Қуандық Бишімбаев әйелін өлтірді деген күдікпен ұсталған. Дүйімелді дүр сілкіндірген оқиға Елордадағы Бау мейрамханасында болды. Камжат Мухаметжан, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.